Ақтөбелік қаңғыбастардың қақыған қыста жайлы жерге барғысы жоқ. Оның орнына жылы құбырларын жағалап, арақшып жүргенді қалайды екен. Бірақ оған қарамастан бейімде орталығының қызметкерлері еріктілерді ертіп алып, арнайы көлікпен кезбелерді жинап жүр. Себебі аязды күн өлмесе де аяқ қолын үстіп алатындар өте көп. Тілшіміз жаңалық қақаш қаңғыбастардың жүретін жерлерін көріп қайтты. Таң атпастан мына жылу қазандығының маңында қоқиып отыру қаңғыбастардың күнделікті әдеті. Бейімде орталығының мамандары 36 адамнан тұратын топтың бұл жерден айналшықтап шықпайтынын айтады. Оразаларын арақпен ашып, жүре алмаса жылу құбырын құшақтап ұйықтай салады екен. Ну как живем? Придем тут, сразу выпьем, то-то, ляжем тут и труба, и тепленько. Ең қызығы қаңғыбастардың өзара бөліп алған аймақтары бар. Топтарына бейтаныс адамдарды көп жолатпайды. Арақ пен ас үшін қоқыс жағалап қара жұмысқа да жалданады. Жүреміз. Бутылк жинап, темір жинап. Сөйтеміз. Басқа не істейміз. Кімге көмек беру керек, үлкен кісілер сұрайды. Анаған, там қару ұрайды. Қазір бейімде орталығындағылар қаңғыбастарды іздеп қаларалап жүр. Ойлары қақаған қыста оларды далада қалдырмау. Шұғыл топқа еріктілердің тегізер көмегі көп. Кезбелердің жүрген жерін айтып, жедел жеткізіп отырады екен. Біз осындай патрульмен бірге машинамен шығамыз. Ондай адамдарды іздейміз, тауып алғаннан кейін оларға көмек көрсетеміз. Біз таныстарымыздан біліп отырсақ, сол жерге апарамыз адамдарды. Мамандар қаңғыбастардың мұндай қамқорлықты бағаламайтындарын айтады. Себебі жуынып шайынып, еш жиған соң жылы жерден тайып тұрады екен. Бір-екі күн болғаннан кейін, кішкене әлдене алғаннан кейін, олар уже кетіп қалады. Потому что уже үйренген осындай бродячий жизньге. Олар жаңағы үйренген арақ ішуге. Бізде іште жаңағы охраналар бар, запрещать етеді. Сосын олар тұрғысы келмейді. Ақтөбедегі 65 адамға шақталған орталықта қазір 50-ден астам қаңғыбас тұрып жатыр. Қыста олардың саны 200-ге жуықтайды. Бұл Ақтөбедегі қаңғыбастардың жиналатын орындардың бірі. Оларды бүгін алып кеткенмен, ертең осы жерге қайтып, оралары анық өткені мамандар қаңғыбастықты аурудың бір түріне балайды. Себебі қанша жерден қарнын тойдырып, жағдайын жасап, қамап ұстасаң да кезбелік өмірді аңсап отырады екен. Жаңалық Ақаш, Мейрамбек Симанов, КТК, Ақтөбеден.